Елімізде төтенше жағдай режимін ұзартуға қатысты шешім қабылдану мүмкін. Осы мәселе бойынша келер аптада мемлекет басшысы телеарнадан үндеу жариялайды. Бұл туралы президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында хабарлады. Қазір елде сондай-ақ әлемде жағдай күрт өзгеруде. Ақпараттар легі өте көп. Оларға дер кезінде жауап беру үшін Қасым Жомарт Тоқаев та жаңартылған форматта жұмыс істеп жатқанын атап өтті. Күн сайын видео байланыс арқылы үкімет, мемлекеттік комиссия мүшелерінің және өңір әкімдерінің есебін тыңдап, нақты тапсырмалар жүктеп отыр. Ертеме кеш пе төтенше жағдай бітеді. Содан кейін алдымыздан экономиканың құрылымын қайта қарау міндеті шығады. Мұнай бағасының бірден құлдырауы экономика мен қаржы секторына реформа жүргізіп, индустрияландыру мен цифрландыруды нақты жүзеге асыру керек екенін көрсетіп отыр. Қасым Жомарт Кемелұлының айтуынша, халықсыз экономика болмайды. Сондықтан ешкім де мемлекеттің назарынан тыс қалмайды. Президенттің тікелей тапсырмасы бойынша азаматтарға қолдау көрсету үшін бюджеттен және ұлттық қордан қаражат бөлінуде. Мемлекет басшысы осы айтылған мәселелердің оң шешілуін үнемі бақылауда ұстап отыр.